Саламатсыздар ма, урматтуу студенттер. Бүгүнкү дарс сабагынын такырып операторлор, жоспар боюнча караштырылатын сурактар, менеж классы, класс адистери, маалыматтарды енгизүү, чыгаруу. Java тилинде кез келген жакшы калькуляторду колдойтун стандарттар, арифметикалык жана тригонометриялык функцияларды орундоо арнайы менеж классы менен камтамасыз этилет. Ол Java пакетине жатат, ар багдарламага импортталат. Импорттаган кезде келесі файл аркылуу жүзөгө ашырылат. java.lang. Математикалык функциялар мисалы синус, косинус, дарежелүү, система атаулар кеңістігінде анықталған меч классында орындалады. Осы класс тәсілдері арқылы мыналар есептелінеді. Тригонометриялық функциялар, кері тригонометриялық функциялар, гиперболық функциялар, экспоненті мен логарифмдік функциялар, модуль квадратты бір таңбаны анықтау, дөңгелектеу, минимум, максимум, дәрежелеу, қалдық табу, екі бүтін шаманың толық көбейтіндісі, бөлу және бөлгендегі қалдықты табу. Мынадай қарапайым бағдарлама қарастырайық. Мұнда классы сипаттауы класс кілттік сөзінен басталады. Осыдан кейін класстың ерекше атауы жүреді. Класстың бағдарламалық коды тікелей фигуралық жақшадан басталады. Осылайша класс интросинтаксистік конструкциясы мен интро атаулы классы анықталады. Интро классының бағдарламалық модулі main деп аталатын бір ғана әдістен тұрады. Әдістің атауы стандарттық. Java бағдарламаны орындау main атаулы әдісті шақырудан басталады. Басқаша айтқанда, main әдісінде бағдарламаны шақыру нәтижесінде орындалатын код көрсетілген. Бағдарламалау main атаулы бір ғана әдістен тұрады. Main әдісі кейде бағдарламаның басты әдісі деп аталады, себебі көбінесе тура осы әдіспен бағдарламаның өзі де аталады. Public, static және void кілттік сөздері main әдісі атауының алдында келтіріледі. Public әдісі класстан тыс қол жетімді, статистик әдісі статикалық және оны шақыру үшін класс данасын құру керек емес. Void әдісі нәтиже қайтармайды. Әдістермен қайтарылатын нәтиже типіне түсініктеме де сол бөлімде беріледі. String нұсқасы args main әдісінің атауынан кейін дөңгелек жақшада әдіс аргументтің типін білдіреді. Аргументтің ресми атауы args және бұл аргумент мәтіндік массив болып табылады. String кілттік сөзінен кейін және args аргументтің атынан кейін тік жақшаларды көрсетуге болады. Яғни сонымен біздің бағдарламамыз келесі құрылымға ие болады. Яғни класс атауы оның кейін public state void main әрі қарай string arg және одан кейін бағдарламалық кодымыз бізде келтіріледі. Яғни осы бағдарламаның құрылымын пайдаланып біздер практикалық лабораториялық сабақтарда есептеулер жүргізетін боламыз. Класс атауы қолданушымен беріледі. Бұл іс жүзінде бағдарлама аты, бағдарламалық код параметрі көрсетілген жерде бағдарламаны шақыру кезінде тікелей орындалатын бағдарламалық код көрсетіледі. Қарастырылатын мысалда бағдарламалық кодтың бар жоғы system.out.println командасынан тұрады. Команда нүктелі үтірмен аяқталады. Бұл Java стандарты. println құрылмалы әдісінің көмегімен Java-ды бағдарламалаймыз хабарламасы шығады. Хабарлама мәтіні әдіс аргументімен көрсетілген. Әдіс систем стандарты шақыру ағынының out өріс нысаны арқылы шығады. Әзірге есте сақтайтын жағдай ақпаратты экранға шығару үшін консольды бағдарламада system.out.println түріндегі нұсқаулықты қолданады. Мұнда жақшада енгізілетін мәтін сандық мәндер мен айнымалылар атау және тағы басқа көрсетіледі. Енді комментарийлерге келетін болса, бағдарламалық кодта комментарий қалдыру қажеттігі өте жиі кездеседі. Кейбір түсініктемелер, еске салулар немесе қарапайым мәтін қолданушыға арналған. Атап өту керек, комментарий компилятор үшін тағайындалмаған, сондықтан компилятор оны елемейді. Комментарийлердің келесі түрлері бар. Бір жолды комментарий. Мұнда екі қисық сызықтан басталады. Код жолында екі қисық сызықтан оң жақта орналасқанның барлығын компилятор елемейді.
көп жолды комментарий, мындай комментарий мына символының кезектілігімен басталады және келесі символдың кезектілігімен аяқталады. Осы екі символдың аралығында біздер комментарий жазып өте аламыз. Бұл көп жолды комментарийге мысал. Құжаттамалық комментарийдің көп жолды комментарий. Яғни мұның бір айырмашылығы мұнда комментарийлер слэш жұлдызша жұлдызша символдар кезектілігімен басталады және жұлдызша слэш символдар кезектілігімен аяқталады. Әдетте анықтамалық сипаттамадағы мәліметтер комментарий бетінде қолданылады. Комментарийлер маңыздылығын атап өту керек. Жақсы комментарий бағдарламалық код оқырмандылығын елеулі жақсартады және көптеген қиындықтардың алдын алуға мүмкіндік береді. Өкінішке орай көптеген бағдарламашылар мұны өздерінің қателіктерінде үйренеді. Әдетте бағдарламалар мәліметтерді өңдеу үшін жазылады. Мәліметтерді өңдеу бойынша әдістер мен мүмкіндіктер елеулі дәрежеде мәліметтер типіне тәуелді. Бұл дегеніміз бағдарламадағы кез келген айнымалыны белгілі бір мәліметтер типіне тәуелді болуында. Java тілі қатаң типті тілдерге жатады. Java барлық мәліметтерді қарапайым және сілтемелік деп бөледі. Сілтемелік мәліметтер кластар иерархиясы арқылы іске асады. Тәжірибеде қарапайым және сілтемелік типтер арасындағы айырмашылық аргументтерді әдіске беру кезінде байқалады. Мәліметтердің қарапайым типтері мән бойынша, ал сілтемелік сілтеме арқылы байқалады. Әзірше атап кететін жағдай мәліметтер типі негізінде базалық болып табылады. Java'da bütün sandarda məlumatların 4 topu boladı. Byte, short, int және long. Tipler сәйкес tip мәнін жазу үшін бөлінетін биттер санымен ерекшеленеді. Биттердегі өлшем bit типі үшін, byte типі үшін 8-ден бастап, long типі үшін 32-ге дейін артады. Тәжірибеде сәйкес типті таңдау айнымалылар мәнінің мүмкін диапазонына сәйкес жүзеге асады. Әрине сенімділік үшін ең кең мәліметтер типін қолданған дұрыс, бірақ бұл кезде тип тіпті ең өнімді компьютердің жүйелік ресурстары шексіз емес екендігін ұмытпау керек. Нақты сандармен жұмыс үшін float және double типтері қолданылады. Осы типтердің көмегімен жүзетін нүкте мен сан форматы іске асады. Бұл форматта нақты сан екі сан көмегімен беріледі, мантистер және дәреже көрсеткіштері. Осылайша берілген сан дәреженің екінші санына сәйкес мантисасының 10 туындысына тең. Double тип үшін бөлінетін биттегі өлшем float типіне арналған мәліметтер үшін 2 есе үлкен. Double типін 2 еселік дәлдіктегі нақты сандар типі деп атайды. Тәжірибеде әдетте double типін қолданады. Java'da символды мәліметтер үшін 16 бит бөлінетіндіктен мұндай кеңдік бүгінде қолданылатын барлық дерек символдарды қытайлық иероглифтерді де қамтуға мүмкіндік береді. Әрбір бағдарламалау тіліне сипатты бола бермейтін бұл демократиялық ғаламторда жұмыс жасауға арналған бағдарламалаудың әмбебап тілін құрудағы Java әзірлеушілерінің курс нәтижесі болып табылады. ISO латин бір кеңейтілген 8 ряд жиынының символдарына 0-ден бастап 255-ке дейінгі мәндер интервалы сәйкес келеді, ал 0-ден бастап 125-ке дейінгі мәндер интервалы ISCI стандарты символымен анықталады. Boolean логикалық мәніне келсек, бұл тип айнымалылар екі мән қабылдай алады: true және false. Осы жағдайға байланысты Boolean типті айнымалы өлшем туралы айтылмайды. Шындығында бұл сұрақтың жауабы қолданылатын виртуалды Java машина типіне байланысты. Ережеге сәйкес логикалық өрнектер бағдарламаның тармақталу нүктелерін құру кезінде шартты нұсқаулықтарда қолданылады. Айнымалардың қатаң типтелу айқын басымдылықтармен қатар мәселелерді де туғызады. Қарапайым мысалда түсіндіре, бағдарламада екі сандық айнымалы хабарланған, біреуі int типті және басқасы double типті айнымалыларға мәндері тағайындалған. Содан соң біз double типінің айнымалысын int типінің айнымалы мәнін қосқымыз келеді және нәтижені алғашқы айнымалыда жазу керек. Ресми көзқарас тұрғысынан мұнда ешқандай мәселе жоқ, себебі бүтін сандар нақты сандар көпшесі болып табылады. Бағдарламалық логика тұрғысынан жағдай қарапайым емес, себебі әр типті айнымалылар қосылады. Шын мәнінде мұнда мәселе жоқ екені түсінікті және сипатталған операцияны орындауға болады. Сонымен қатар осы тектес операцияны орындау мүмкіндігі типтерді автоматты келтіруге арқасында мүмкін болады. Басқаша айтқанда, әр типті айнымалыларға қатысты өрнекті есептеу керек болса, жалпы форматқа кіретін айнымалылар өрнегіне түрлендіру
орындалады. Типтерді автоматты түрлендіру үрдісі бірінші базалық ережелерге бағынады. Олар өрнекке кіретін айнымалылар типі өздері сәйкес болуы тиіс. Мысалы, бүтін нақты сан форматына түрлендіруге болады. Бұл мәтіндік жолаққа қатысты емес. Бүтін тип бастапқы типпен кеңдеу болуы керек. Басқаша айтқанда, түрленді мәліметтерді жоғалтусыз орындалуы тиіс. Арифметикалық операцияны орындау алдында байт, шорт және чар типтер ин типіне дейін кеңейеді. Егер өрнекте лонг типті операндалар болса, онда кеңею лонг типіне дейін жүзеге асырылады. Егер өрнекте флуат типті операндалар болса, онда кеңею флуат типіне дейін жүзеге асады. Егер де өрнекте добл типті операндалар болса, онда кеңею добл типіне дейін жүзеге асады. Бұл ережелерге литералдар интерпретациясының маңызды ережелерін қосу керек. Шынында, мысалы, егер сан 2 болса, қалай қарастыру керек? Ин типінің, лонг типінің немесе, мысалы, добл типінің мәні қандай? Келесі ережелер осындай сұрақтарға жауап береді. Бүтін санды білдіретін литералдар ин типінің мәні ретінде интерпретацияланады. Нақты санды білдіретін литералдар добл типінің мәні ретінде интерпретацияланады. Бұл ережелер логикалық және қарапайым түрде ұсынылатынына қарамастан, типтерді автоматты келтіру алғашқы көзқарасқа қарағанда іс жүзінде болжанбаған нәтижелер мен жаңылуларға жиі әкеледі. Осы тектес жаңылуларды өңдеу үшін сонымен қатар басқа мақсаттарда Java-да типтерді айқын келтіру мен типті жұрнақтарының көмегімен литерал типін айқын анықтау қарастырылған. Қажет типке өрнек келтіру үшін өрнек алдына домалақ жақшаға жабылған тип атауы көрсетіледі. Мысалы, келесі код дұрыс болып табылады. Байт A тең 1, B тең 2, және C. Оны Java тілінде былай жазуымызға болады. C тең болады. Байт A қосылған B. Яғни бұл командасымен A және B айнымалыларының мәнінің суммасын есептеледі, ал нәтиже байт типіне түрленеді. Тағайындау операторының оң жағында тура сол типті айнымалы тұратындықтан қиындық тумайды. Дегенмен типті айқын келтіру потенциалды қауіпті екенін ұмытпау керек, себебі мәннің жоғалуына әкелуі мүмкін. Мұндай жағдайларда бағдарламалаушы бақылау керек, оларды жиі байқамайды. Ұқсас процедураны литералдарға қолдануға болады. Сонымен қатар жұрнақтар көмегімен литералдар типін өзгертуге болады. Осылайша L жұрнағы бүтін санды литералда оның лонг типіне қатыстығын білдіреді, ал нақты санды білдіретін литералды F жұрнағы литералдың флуат типіне жататынын білдіреді. Жоғарыда айтылғанға байланысты келесі командалар дұрыс болып табылады. Яғни флуат x тең 2.7 f немесе флуат x тең флуатты дөңгелек жақшаның арасына алып жазғанбыз 2.7. сонымен қатар типтерді айқын келтіру бұл оператормен бірге жиі қолданылады. Java-да C++ секілді айнымалылардың динамикалық инициализациялауға рұқсат етіледі. Динамикалық инициализация кезінде айнымалы мәні хабарлау кезінде тағайындалады. Сондай-ақ басқа айнымалыдан тұратын өрнек немесе өрнек мән болып табылады. Айнымалының динамикалық инициализациясына мысал, мынадай мысал келтірген. Int тең A тең 3, B тең 3, int C тең, яғни осы сандардың өз-өзіне көбейтіп, олардың қосындысына тең. Берілген жағдайда айнымалы мына өрнегімен іске қосылады да, яғни 25 мәнін алады. Динамикалық инициализация үшін басты және жалғыз шарт сәйкес өрнекке кіретін барлық айнымалылар алдын ала хабарланып, оларға мәндер берілуі керек. Java барлық операторларын төрт топқа бөледі. Арифметикалық, логикалық, биттік және салыстыру. Бұл операторлар кейбір ерекшеліктерге ие. Бірінші кезекте бөлу операторына назар аударамыз. Егер операндылар бүтін сан болса, мән ретінде бүтін сан бөлігінің нәтижесі оралады. Командалар кезектігін қарастырайық. Егер де A және B бүтін сандар болатын болса, онда double x, яғни бұл екі санның бізге бөлінісін береді. Берілген мысалда x айнымалысы 2.5 емес, 2 мән алады. Себебі алдымен A бөлінген бұл өрнек есептеледі. Операндылар бүтін санды болғандықтан бүтін санды бөлу орындалады. Осыдан кейін ғана алынған мән добл форматына түрленеді және x айнымалысына тағайындалады.
Yani sol sebepte mana jerde bizim mänimiz 2'ye teng bolup tur. Al eger de ul mände jaña jıljımalı nükte arkalı jılatın bolsak onda mısalımızdı bulayşa türlendiremiz. Yani bastapkıda aynımalı A menen B aynımalıların bütün san dep aldık. Olardın netijesin x'te dobul dep jäne de osı iki bölündünün arasın İki bölündünün janına dobulды jakşa ichine jazatın bolsak onda bizde netijesin 2.2 netijesini alamız. Java'da C++ sekildi tagayındau men jeñildetilgen arifmetikalık operatorlar tobu boladı. Eger ol operatorlar kosuu, köbeytuu, bölüü jäne kaldık esepte operatorlardın biri bolsa onda bul operatordun jeñildetilgen türü tagayındau men operatsiya teñ түрінде болады. Бұл OR оператор секілді бинарлы оператор болса, онда XOR тең Y түрінің командасы, X тең XOR Y командасының баламасы болып табылады. Тағы екі пайдаланылатын операторлар бар. Increment және decrement операторлары. Increment операторының әрекеті операнд мәнінің артуына әкеледі, ал decrement операторы операндыны бірге төмендетеді. Increment pen decrementlardan bunda sunulan postfix de forma gana emes, sonmen qatar prefix de bar. Operandlar hareket etu köz qarasından prefix nemes postfix formanın qoldanganda ayırmaçılıq joq, biraq eger increment nemese decrement operatorning örnegi edavr kürdeli örnek bölügi bolsa, increment jäne decrement operatorlarning prefixti nemese postfixti formalar arasında ayırmaçılıq boladı. Eğer prefixti qoldansa, onda aldımen operandı mən özgeredi. Al osıdan keyin örnek esepteledi. Sonra bugünkü dərsimiz osımen tamamdaldı. Bugün qarastırılgan sıraqtarımız ol match klassı, increment decrement operatorları, komentariler, engizu operatorları osında сұрақтарды бүгін қарастырдық. Назарларыңызға рахмет.